Ассалаумағалейкум. Денсаулық сақтау саласы тауық жылын тағы бір үлкен науқанмен бастады. Ол медициналық қызметтің сапасы мен қолжетімділігін. Бірінші кезекте алғашқы медициналық санитариялық көмек пен жеке медицинаның дамуына, медицина ұйымдары арасындағы бәсекелестіктің артуына мүмкіндік беретін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі. Аталмыш жүйе денсаулық сақтау саласына қаншалықты өзгеріс әкеледі? Халыққа медициналық қызмет көрсету қалай жүзеге асады? Жалпы бұл жүйе қаншалықты тиімді? Осы және өзге де сауалдардың жауабын бүгінгі хабарымыздан таба аласыздар. Бұл ортақ, ынтымақтық, жауапкершіліктің болуы. Әлгі емханаға барған кезде көп кезек күтеміз, дәрігерлер жоқ, мамандар жоқ. Мамандар дұрыс қарамайды, зекіп сөйлейді дегендерің бе осы проблемалар бар, сол бірте-бірте жойылады. Қазір Қазақстан азаматтары кез келген емхана мен аурухананы таңдай алады. Мына қазақтың ғасырлар бойы келген асары сияқты. Емхананың ішінде өзгерістер болады. Жолбаева Балжан Астана қаласының тұрғыны. Екі баланың анасы. Бүгін міндетті медициналық сақтандыру жөнінде егжей-тегжейлі білу үшін ауруханаға арнайы бас сұғыпты. Мен үшін денсаулықтан асқан құнды дүние жоқ. Қазір әлемде сақтандырудың 50-ге тарта түрі бар екен. Оның қасында денсаулық зор байлық қой дейді медицина саласының игі бастамасына ризашылық танытқан жасана. Жалпы мемлекеттік медициналық сақтандыру жүйесі негізі осы Қазақстан Республикасына енгізілгеніне байланысты тиімді деп ойлаймын. Өйткені өз басым олай ойлайтын себебім баламен декреттік демалыстырып отырамын. Балам 2 жаста. Үйде отырып бұл жүйе арқылы тегін медициналық қызмет сапасын ала аламын. Тегін дәрілермен қамтамасыз етіледі уақытылы. Және арнайы емханаларда, сонымен қатар өзім қалаған емханаларда қымбат және қолжетімді медициналық қызмет сапасы түрлерін алып отырамын әр ай сайын. Ұлт денсаулығы мемлекет назарындағы басты мәселе. Сондықтан медицина саласындағы бұл реформа халық денсаулығының әлеуетін көтеруге бағытталған. Алайда бұл шешім бір күнде қабылданған жоқ. Бұл жылдар бойғы жоспар. Алдымен бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесін енгіздік. Қажетті инфрақұрылымның барлығы дайын. Емхана және ауруханаларды қаржыландыру мен тарифті белгілеудің жолы ал дәрігерлерге еңбекақы төлеудің әдісі өзгерді. Негізінде болған дайындық жұмысын біз соңғы 10 жыл істеп келе жатырмыз. Екі мемлекеттік бағдарламаны енгіздік. Оның біріншісі ауруханаларды салу, емханаларды күрделі жөндеуден өткізу сияқты көптеген жыл материалдық жағынан үлкен бағдарлама болды. Оның үлкен әсері болды. Қазіргі кездегі жасап жатқан операциялар мен түр-түрдің бәрі сол кезде сатып алған қондырғылардың арқасында. Екінші 5 жылдықта біз бірыңғай медициналық жүйесін қалыптастырдық мемлекетте. Жаңағы бізге түскен қарызыны бұрынғыдай емес басқа тәсілмен беру мемлекеттік деңгейде медициналық қызмет көрсетулерге ақы төлеу комитетін құрдық. Бұл комитеттің негізгі жұмысы сол сақтандыру қорының жұмысын ұқсайды. Сол қаржыландыру жүйесін өзгерту. Соны бірте-бірте 5 жылда қалыптасып, қазіргі күнделікті біздің жүріп жатқан жұмысқа айналды. Жүйе мемлекет жұмыс беруші мен азаматтар арасындағы ортақ жауапкершілік принципі бойынша жұмыс істейді. Жалпы қазіргі таңда әлемде сақтандырудың мемлекеттік, жекеменшік және қоғамдық сынды үш түрлі жүйесі қалыптасқан. Қазақстан соның ішінде қоғамдық сақтандыру жүйесін таңдап алды. Және жүйенің ең басты артықшылығы медицина саласын дамытуға, бәсекелестікті арттыруға мүмкіндік береді. Медициналық ауруханалардың арасында ең біріншіден бұл бәсекелестік артады. Неге десеңіздер, бұл әр науқас ауруханаға кеп емделгеннен кейін сақтандыру қорынан сол науқасқа ақша төленеді, сол больницаға, ауруханаға. Ол бір. Екіншіден сол үшін бәсекелестікті арттыру үшін әр аурухананың басшылары өзінің ауруханасын жақсартуға, өзінің қызметкерлерінің
белсенділігін арттыруға, көрсетілген медициналық қызметтің сапасын арттыруға тырысады. Вот сол жағдайларда азаматтар енді әр адам жақсы больницаға келіп, жақсы сапалы қызмет алғысы келеді. Вот сондай мақсатта істелініп отырған жұмыс. Бұл жүйенің арқасында медициналық қызмет сапасы мен жұмсалатын қаржы көлемі артады. Жалпы еліміз бойынша медициналық көмек көрсету мақсатында жыл сайын 700 миллиард жұмсалады екен. Ал егер міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылса, бұл қаржының көлемі кемінде тағы 350 миллиард теңгеге артып, халық денсаулығына жұмсалатын қаржының көлемі триллион теңгеден асып жығылады деген сөз. Яғни жоба коммерциялық мақсатты көздемейді, әрі толықтай мемлекет бақылауында болады. Бұл жүйе негізгі қаражаттың үлесін үлкейтеді. Бұл деген үлкен мәселе. Қазіргі жағдайда мемлекет өз тарапынан жыл сайын бюджет есебінен қаржыны өсіріп отырған менде, мысалы, соңғы 10 жылдың ішінде, мысалы, 7 рет өсті мемлекеттің тарапынан бөлінетін қаржы денсаулық сақтау саласына. Дегенмен де бұл да жетпейді. Өйткені медициналық технологиялар өзгеріп жатыр, күрделеніп жатыр. Дәрілердің құрамы, жаңағы аспаптар, медициналық аспаптар күрделеніп келіне жатыр осыған байланысты, жаңа технологияларды кіргізген байланысты. Бұлар деген жаңа да қосымша қаражаттарды қажет етеді. Сондықтан тек қана үкіметтің шамасы бұл жағынан жетіспейді. Сондықтан да қосымша қаржы пайда басталады. Бекітілген ережелерге сәйкес жұмыс беруші мекемелер 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап әр қызметкерінің ай сайынғы кірісінің 2% арнайы қорға аудара бастайды. Әрі бұл көрсеткіш көлемі жыл сайын 1% артып, 2020 жылы 5% жететін болады. Мұндай аударымдар 2019 жылдан бастап тұрақты табысы бар кез келген тұрғынға міндеттеледі. Олар алғашқы жылы жалпы кірісінің 1% аударса, 2020 жылдан бастап бұл көрсеткіш 2% құрайды. Өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған азаматтардың міндетті медициналық жарна көлемі 2017 жылы 2, 2018 жылы 3, 2019 жылы 5, 2020 жылдан бастап 7% жететін болады. Қазір бізде жұмыс істейтін азаматтар бар. Жұмыс істейтін тұрақты түрде белгілі бір мекемелерде жұмыс істейтін қазақстандықтардың саны қазір 5 миллионға жуық. Яғни 10 миллионнан астам халықты мемлекет алса, 5 миллионды өзімен өзі қамтитын жұмыс істеп жүрген азаматтар, олардың әрине жұмыс берушілері осы 1 шілдеден бастап біздің қорға қаржы төлеп отырады жарна. Сонымен бірге қазақстандықтардың арасында өзімен өзі жұмыс істеп, өзінен өзі тауып жүрген жеке кәсіпкерлер бар. Олардың саны 1 миллионға жуық. Яғни жаңа бәрі саналды 16 миллион халық, сондықтан сақтандыру жүйесіне толығынан еніп солармен қамтылатын болады. Бұл жарналар нәтижесінде отандастарымызға медициналық қызметтің 2 пакет ұсынылмақ. Алғашқысына жедел жәрдем, санитарлық авиация, әлеуметтік маңызды аурулар, екпе және шұғыл жағдайларда көрсетілетін қызметтер кіреді. Ал келесі пакет бойынша стационарлық ем, реабилитация, емдік шаралар және жоғары технологиялық көмектер қарастырылады. Сондай-ақ бұл жүйе Қазақстан азаматтарының еңбекақысына қосымша ауыртпалық жүктемейді. Бұған мысалы үшін қазір Қазақстан азаматтары кез келген емхана мен ауруханаға таңдай алады. Бұрын мысалы үшін тұрғылықты жер бойынша емханаға келетін болса, қазір азамат сақтандыру жүйесіне жарна аударғаннан кейін кез келген емхана мен ауруханаға таңдай алады. Ол біріншіден, екіншіден жоғары технологиялық медициналық қызметтерді ала алады. Олар қандай? Мысалы үшін осыған дейін бүйрек алмастыру, трансплантациясы, бауыр, өкпе, буын ауыстыру сияқты күрделі операцияларды осы ендігі уақытта сақтандыру жүйесі арқылы алуға болады. Әрбір тұрғын өзінің қай емханаларын таңдай алуға құқықтары бар. Ол енді жылына бір рет ондай құқық беріледі. Мысалы, күз айларына дейін, өйткені оған қаржы, мысалы, мемлекет әрбір адамға әр адамның басына өз мөлшерменен сол ақша бөлінеді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде қандай көмек көрсетіледі деген сұраққа келсек. Бірінші, емханалық амбулаториялық көмек. Екінші, стационарлық көмек.
бұған құны қымбат тұратын жоғары технологиялардың көмегімен жасалатын операциялар мен медициналық қызметтер кіреді. Үшінші, стационарда алмастыратын көмек. Ал қоршаған ортаға қауіп төндіретін сырқатқа шалдыққандар мен әлеуметтік маңызы бар аурулар кепілдендірілген тегін медициналық көмек шеңберінде емделеді. Егер азамат сақтандырылған болса, онда амбулаторлық емханалық көмек ала алады, стационарлық көмек ала алады, және де стационар алмастырушы көмек ала алады, тегін дәрі-дәрмектер ала алады, және де мейірбикелік көмек, және де паллиативті көмектер ала алады. Соған қоса жоғары технологиялық құрал-жабдықтармен жабдықталған медициналық көмек ала алады. Сақтандыру жарнасын төлеуді негізгі салмақ мемлекетке түседі. Әрбір дамыған мемлекет секілді Қазақстанда әлеуметтік жағынан аз қамтылған тұрғындарын медициналық көмекпен қамту мүмкіндіктерін қарастырады. Мемлекет жеңілдігі бар бірнеше санаттағы азаматтар үшін 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап жарна төлей бастайды. Ондай азаматтардың жалпы саны 10 миллионнан асып жығылады. Сонымен сақтандырудан босатылатын азаматтар тізімі мынадай: балалар, көп балалы аналар, соғыс ардагерлері, мүгедектер, жұмыссыздар, бала күтіміндегі әйелдер, зейнеткерлер, әскери қызметкерлер мен жазасын өтеушілер. Әр қоғамда әлеуметтік жағынан сондай бір әлсіз азаматтардың топтары болады. Ол зейнеткерлер, жұмыссыздар, мысалға көп созылмалы аурулармен ауыратын адамдар, мүгедектер сияқты сондай. Әлеуметтік сақтандыру жүйесінде осы азаматтардың барлығының жаңағы медициналық деген оның мұқтаждықтарын, басқа да талаптарын мемлекет өз есебінен төлейді. Осы орайда айта кетерлігі, жалпы жаңа жүйе бойынша ортақ тариф жасалады. Содан кейін мемлекеттік және жекеменшік медициналық мекемелер арасында байқау жарияланып, тек үздіктері міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша қызмет көрсетуге мүмкіндік алады. Әлбетте, бұл жүйеден кейін медициналық ұйымдар менеджментін жетілдіруге, пациенттерге қызмет көрсету сапасын жақсартып, ыңғайлы жағдай тудыруға барын салады. Олай етпесе, көрсеткен қызметі науқастардың көңілінен шықпаса, қор бөлетін қаржыдан қағылады. Медициналық қызмет көрсетудің сапасы жоғарылайды. Яғни қор медициналық ұйымдарды іріктеуді өзі қадағалайтын болады. Әр клиника сізге жоғары білікті медициналық қызмет көрсетуге мүдделі болады. Яғни әр жаңағыдай емханаларға, клиникаларға көрсетілген медициналық жоғары білікті медициналық көмек көрсетсе, фонд оларға қаражат бөлейді. Және де сапалы, қолжетімді медициналық көмек көрсетілу болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандыру полисі берілмейді. Азаматтың жарнасы бар жоғын электронды мәліметтер базасы арқылы ЖСН көмегімен анықтауға болады. Денсаулық сақтау жүйесінде мұның бәрін іске асырып, тексеріп отыратын ақпараттық жүйелер бар. Бүгінгі таңда министрлік осыны әрі қарай жетілдіру жұмыстарымен айналысып жатыр. Ал жергілікті жерлерде учаскелік желі қызметкерлері үй-үйді аралап, емханаға тіркелмеген, уақытша және тұрақты тіркеуі жоқ тұрғындарды анықтаумен айналысуда. Оған кіру үшін тұрғылықты жер бойынша және де өзінің қалауы бойынша таңдаған емхананыға барады Қазақстан азаматы. Содан кейін өзінің учаскелік дәрігеріне немесе кезекті терапевт дәрігеріне барып, екі құжат талап етеді. Оның біріншісі еркін формада жазылған өтініш, екіншісі жеке куәлік болды. Осы екі құжат арқылы сақтандыру жүйесіне кіреді де, ай сайын өзінің ставкасы бар, соған байланысты жарна төлеп отырады. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесінің тиімді тұстары өте көп, және бұл уақыт талабынан туған реформа дейді мамандар. Мына қазақтың ғасырлар бойы келеатқан асары сияқты. Яғни бәрі қосылып, бір адамды жаңағы ауыр халде жатқан адамды емдеп шығарса, келесі мүмкін сен, Құдай сақтасын, мысалға ондай жағдай дәл сенің өзің басыңа келе ме, келмей ме? Егер келген жағдайда жаңағы қордан, бүкіл халық болып жиналған қордан саған да сол көмек көрсетілетін болады. Әрине, бұл осы қорды аяғына тұрғызып, қазақстандықтардың қызметіне жарату. Яғни жаңа жылдан кейін арғарата жылжып, осы медицинамыз жаңа деңгейге көмек көтерілсе, жаңа айтқан нарықтық қарым-қатынас орнаса,
біздің әр азаматымыз кез келген Қазақстанның түпкірінде қажетті көмек ала алатын болса, жекеменшік клиника болсын, немесе мемлекеттік клиника болсын, сол жерге барып қажетті көмегін алып, соған көңілі толса, біздің негізгі қойған мақсатымыз сол. Жалпы, міндетті медициналық сақтандыру әлемде тиімділігін дәлелдеген. Біз баяндаған мәселелерді шешуге қауқары барын мойындатқан жүйе. Ендеше бұл реформа денсаулық сақтау саласының қаржылық тұрақтылығы мен халықтың ден ахуалы үшін ауадай қажет. Хабарымыз осы жерден тәмәм. Жақсылықта жүздескенше ағайын.